Şetsol bolsındağı psikikalık densaulık ortalığının kizmetkerleri sintetikalık esirtken ulanğan adam ömürün araşalap kaldı. Bir neşe kün burun ağır halde tüsken naukasqa dargerler der kezinde kömek körsötü alğan. Ем-дом шараларының нәтижесінде науқастың денсаулығы жақсара бастады дейді дәрігерлер. Наркологтар химиялық қоспадан жасалған синтетикалық есірткі аса қауіпті деп отыр, себебі оны бір рет пайдаланғаннан кейін тәуелді боласыз. Мекеме қызметкерлері ішімдік пен әртүрлі зиянды заттарға әуестігі бар 3600-ден астам адамды тіркеуге алған. Қазір орталықта солардың 64-і емделіп жатыр. 2023 жылы Жетісу облысының психикалық денсаулық орталығы 1712 науқасты емдеп шығарды. Соның ішінде синтетикалық есірткімен емделгендердің пайыздық көлесі 15%. Синтетикалық есірткіні қолдану кезінде адамның уақытқа бағдары, қоршаған ортаға және өзінің іс-әрекетіне деген есеп беруі жоғалады. Сонымен қатар психикалық денсаулығына өрескел зиян келеді.